Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі күндеріңе сәттілік тілеймін. Математика сабағын бастаймыз. Балалар, бүгінгі сабағымызда санның квадраты не екенін біліп, санның квадратын бірдей көбейткіштің көбейтіндісі түрінде жазуды үйренетін боласыңдар. Балалар, біздің елімізде көп деген саябақтар мен гүлзарлар бар екенін білеміз. Міне, Нұрсұлтан қаласындағы шахматшылар саябағын көріп отырмыз. Балалар, шахмат ақыл-ой спорттық ойын екенін білеміз. Мынау шахмат тақтасы. Қарама-қарсы отырған екі ойыншының сол жақ шеткі шаршысы қара түсті, оң жақ шеткі шаршысы ақ түсті болу керек. Әрбір шаршының өз аты болады. Шахмат тақтасының 8 горизонтал қатардағы шаршылары A, B, C, D, E, F, G, H латын әріптерімен, ал 8 вертикал қатардағы шаршылары 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 араб цифрларымен белгіленеді. Енді осы шахмат тақтасындағы шаршылардың санын анықтай аламыз ба? Есептеуді қосудың көмегімен жазуға бола ма? Көбейтудің көмегімен ше? Әрине, көбейтудің көмегімен жазған тиімді. Ал енді қандай бірде көбейткішті жазамыз? 8 бен 8-дің көбейтіндісі 64-ке тең деп жазамыз. Сонда балалар, шахмат тақтасындағы шаршылардың саны 64 екенін білдік. Берілген сандардың қайсысын бірде екі көбейткіштің көбейтіндісі түрінде жазуға болады? Жауаптарымызды тексерейік. 36 санын 6 мен 6-ның көбейтіндісі түрінде, 64 санын 8 бен 8-дің көбейтіндісі түрінде, 4 санын 2 мен 2-нің көбейтіндісі түрінде, 49 санын 7 мен 7-нің көбейтіндісі түрінде, 81 санын 9 бен 9-дің көбейтіндісі түрінде, 9 3 бен 3-дің көбейтіндісі, 16 4 бен 4-дің көбейтіндісі, 25 5 бен 5-дің көбейтіндісі түрінде жазуымызға болады екен. Есіңе сақта, санның квадраты бірде екі көбейткіштің көбейтіндісін көбейткіштің квадратына ауыстыруға болады. Ал енді балалар, осы ережені есімізге сақтап аламыз. Санның квадраты жайлы білімімізді тиянақтау үшін өз орнын табу ойынын ойнаймыз. Көбейтіндіні көбейткіштердің квадратына сәйкестендір. Есептеп болсақ, жауаптарын тексерейік. 3 пен 3-дің көбейтіндісі 3-дің квадраты 9-ға тең. 6 мен 6-ның көбейтіндісі 6-ның квадраты 36-ға тең. 9 пен 9-дың көбейтіндісі 9-дың квадраты 81-ге тең. 7 мен 7-нің көбейтіндісі 7-нің квадраты 49-ға тең. 2 мен 2-нің көбейтіндісі 2-нің квадраты 4-ке тең. 5 пен 5-нің көбейтіндісі 5-нің квадраты 25-ке тең. Сандардың квадраты нешеге тең екенін жазамыз. Жазып болсақ, балалар, жауаптарымызды тексерейік. 1-дің квадраты 1-ге тең, 2-нің квадраты 4-ге тең, 3-дің квадраты 9-ға тең, 4-дің квадраты 16-ға тең, 5-дің квадраты 25-ге тең, 6-нің квадраты 36-ға тең, 7-нің квадраты 49-ға тең, 8-дің квадраты 64-ге тең, 9-дың квадраты
81-ге тең. 10-ның квадраты 100-ге тең. Балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Сендер бүгінгі сабақта санның квадраты не екенін, 1-ді 2 көбейткіштің көбейтіндісін, көбейткіштің квадратына ауыстыруға болатын білдіңдер. Санның квадратының мәнін анықтауды үйрендіңдер. Балалар, бүгінгі алған білімдеріңді бекіту мақсатында оқулықтың 19-шы бетіндегі 4-ші тапсырманың ә бөлігін орындауды ұсынамын. Сандардың квадратын 1-де 2 көбейткіштің көбейтіндісіне ауыстырып, оларды есептеу керек. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңдар, балалар!